президент қасым жомарт тоқаев үкімет басшысы асқар маминді қабылдады елдегі эпидахуал астық жинау науқаны әлеуметтік маңызы бар азық түлік құнын тұрақтандыру инвестиция тарту өзекті мәселелер туралы есебін тыңдады премьердің сөзінше коронавирус жұқтыру көрсеткіші бір оннан есеге азайған екпенің бірінші компонентін жеті миллион адам алса екінші компоненті алты бүтін миллион адамға салынған жуырда Pfizer вакцинасының 4 миллион дозасы жеткізіледі сондай ақ шетелден тікелей тартылатын инвестиция көлемі 30 миллиард ақыш долларына жететтеп жоспарланған.